Баршаңызға сәлем, Наурыз мерекесі құтты болсын. Ши бауырсақтың керемет рецептісін ұсынамын. Ыдысымыздағы жылы суға қант, тұзды салып, жақсылап араластырамыз. Тоң майды ертіп құямыз және тағы жақсылап араластырамыз. Еліктен өткізілген ұнға ас содасын қосып араластырамыз және сұйық массамызды құйып, қолға жабыспайтын жұмсақ қамыр илейміз. Құрамына қажетті заттарды описание бөлімінде қалдыратын боламын. Иленген қамырымызды пакетке салып 15 минутқа демалдыратын боламыз. Демалған қамырларымызды пакеттен шығарып, алақанымызбен жая отырып, осылай илеп шығатын боламыз. Енді теңдей 2 бөлікке бөліп, бір бөлігін пакетке салып, екінші бөлігінен ши бауырсақтарымызды жолақтап кесіп, осылай лағман сияқты созып дайындайтын боламыз. Болған қамырымызды осылай ұсақтап кесіп, құрғақ майлықтардың үстіне жайып шығатын боламыз. Табамызға алдымен күнбағыс майын құямыз және тоқ майдан да араластырып салатын боламыз. Қызып тұрған майға ши бауырсақтарымызды салып, міндетті түрде шалғымен араластырып, қызарғанша жақсылап қуырып алатын боламыз. Назарларыңызға көп рахмет.